Бүгін қазақ әдебиетінің қабырғалы қаламгері Дүкенбай Досжанды Астана жұртшылығы ақтық сапарға шығарып салды. Қаралы митингке елімізге танымал қоғам қайраткерлері, билік өкілдері мен марқұмдың туған туыстары, жора жолдастары жиналды. Ол әдебиет аламанына 60-шы жылдар басында жарып кірген тегеурінді толқынның көрнекті өкілі еді. Жазушының артында қарымды қаламынан туған 11 роман, 20-ға жуық повест, 100-ден аса бай әдеби мұра қалды. Оның көркем тілмен кестеленген бояуы қанық мол шығармалары халықтың жадында мәңгі қала бермек.